Биылдан бастап инвестициялық дауларды мамандандырылған сот алқасы қарайды. Оның үстіне судьялық лауазымға ниетті үміткерлерге қойылатын талап қаңтардан бастап күшейтілгендіктен, бүгін жоғарғы сотта кеңейтілген мәжіліс өтті. Сот төрағасы Қайрат Мәми 2016 жылға арналған міндеттерді айқындай келе сапалы судьялық корпус қалыптастыру жолындағы жұмыстар жалғаса береді деді. Тайлы тұяғы қалмай жеткен бүгінгінің билері қаңтардың бірінен ұлт жоспарын орындаудың практикалық кезеңі басталғанынан хабардар болды. Биыл күшіне енген 59 заң экономика мен қоғамды дамыту үшін құқықтық ортаны құрмақ. Ал 5 институционалды реформаның жемісті жұмыс жасауы заң үстемдігін қамтамасыз етуге тікелей байланысты деп ой қорытты жиналғандар. Бірінші қаңтардан бастап жас судьяға бір жылға тағайындалады. Бір жыл мерзім өткеннен кейін олар өзінің білімін, солардың білімін сот жүйенің біліктілік комиссиясы тексереді. Егер де ол жаңағы дұрыс бағалып жатса, әрі қарай тағайындауға жіберіледі. Одан кейін қазіргі тағы өзгеріс, түгел өзгеріс деп айтуға болады. Мына қызмет атқарып жатқан судьялардың еңбек өтілі 20 жыл толмағандардың бәрі 5 жыл сайын білімін тексеріп отырады сол жүйе.